Қайырлы күн баршаңызға! Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында өте тез дайындалатын латте кофесін дайындаймыз. Кофемізді дайындауға қажетті заттар: ыстық сүт, кофе, су, құмшекер. Ыдысымызға құмшекер, кофе саламыз, үстінен су құямыз. Миксердің бір венчигімен араластырамыз. Бастапқыда жай жылдамдықта, одан ең үлкен жылдамдыққа дейін көтеріп араластыратын боламыз. Миксерлеп болдық. Осындай пышный масса болуы қажет. Кружкамызға дайын болған кофемізді саламыз, үстінен ыстық сүт құямыз. Осымен кофеміз дайын болды. Өте керемет болып шығады және тез дайындалады. Сіздер де жасап көріңіздер. Мінекей, қараңыздаршы, өте керемет шыққан. Видео ұнаса, лүпіл басып, пікір қалдырып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін тамашалағаныңызға рахмет.